Абай Құнанбайұлы. Көлеңке басын ұзартып, көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызартып, көк жиектен асырса, күңгірт көңілім сырласар, сұрғылт тартқан бейуаққа төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп әр жаққа. Өткен өмір қу соқпақ, қыдырады талайды, кім алдады, кім тоқпақ салды, соны санайды. Нені тапсаң, оны тап, жарамайды керекке, өңкей уды жиып ап, себеді сорлы жүрекке. Адасқан күшік секілді ұлып жұртқа қайтқан ой, өкінді, жолың бекінді, әуре болма, оны қой. Ермен шықты ит қылып, бидай шашқан егінге, жай жүргенді мерт қылып, тыныш өлсеңші тегінде.